кеш яқшы болсын бағалы телеқараушылар бүгін бізім студияда қонақты белгілі журналист ем язушы, россейдің жазушылар союзының азасы асан найманов асан сен бізде бек әлемет әдемсің сен бірде, бір ерді тұрып болмайсың әрдайымда бір жаңылықларман сен яшауың байланыслы еміні тағы да бір икон құлықты басласың ем со құлықтың ақында бізге біздің қараушыларға хабарласаң екен кеш ақы болсын ада мұхаммедовна сау болыңыз шақырғаныңызға кеш ақшы осын, телеқараушылар ә, міне әше бұлтыр, республикамызда балалар үшін шығатан нұғай өкіметлік адабият сөретілік журналымыз ө, бірінші журнал бірінші номері шығып басылғалы 15 елті жыл толды ол бізге аз заман болса да өзіміздің құлығымызды көрсетпей кене өзінді де үлкен қуаныш деп саямын ноғайда айтылғанша табылғанда тоқталма дейді да сөйткенде енді де алдыда неше неше көп йыллар алла айтса халқымыздың ә, тілін сақтауға адабиятын саниятын әдетлерін ә, өсіп баре жатрған яға үйретпеге ә, сүйдірмегі мұратымыз бар Ө, сол ә, сол етек ә, этик болата ә, құлықларымыз алдыда міне бұлай сіз айтып озғанша ол, өзғанша, ол Ө, бек икон құлық әлбетте аманда ол Ө, бір айдың ішінде бір күн ішінде болатын затту оны ә, әзірлеме керек әдулеп бір ыл керек болса да екі керек болса да оны тиесілісінше халыққа ет, еткерме керек айтаақ болатығаным бүгн күнде маметеке журналына Ө, қосымша кетті орыс айтқанда приложение етіп Ө, біз Ө, ноғай балалар ертегілерін шығарма сүйдік Недесе, ауэлгі әуелгі совет елларында крокодил деген журналдың ортасында пластинка шығатан еді Үм. менде ол журналдар бар мен өзімді балалығым сол журналдарды оқып өз өскенмін сөйткен заманда көрген заман көрген қайтып айтылады балалықта көрген затың қалады естікенің құлағында қалады дейді ол маған бек себеп көн, болды бүгінгі сол крокодилді бір 20-30 ел да қолымалы оқығаным есімге түсті бір күн кеңестік редакцияда құлықшыларымызбен сөйтіп бізді етекті деп марат салдық қалдымызға. енді со мұратымызға аллаға шүкір бүгінде түрлі түсті кішке кітап кепті журналға ноғай балалар ертегілерін көшіріп азырледік. оны міне құлықшымыз сауысын асет кереева сок құлықтардың жатын көтеру солай кеплестіріп ерастырды. енді болса құлық сол кітапта журналдың арасына диск салма сол дискті өкінішке бүгінгі күнді бәр затты ақша келіп түгелеаы себепті көп ә, заманнанбер біз етпей мұрат етіп аман ала со мұратымызға етілмей алмай яңларда біз ноғайдың егіт ясарның бірісі шамиль жанбидаевпен расып ө, кенгескен заманда ол бізге ө, сау осын икон ярдамын етермін өзінің студиясы бар яздырымыз дискілерді арытып бесік балалар ерларында салып шығарымыз деп сөз берді сөз көн заманда ө, менім көңілім көтерілді ем сізбен расға болды а ә, кім оқыма керек міні о балалардың ертегілерін аруяасылы даазлармын бәрі міне ә, созықларды да нелерді де да, дұрысымын ә, айтып яздырма керек ем озатын ұсталары болма керекер міні кім жаздырмау керек о ертегілерді оны біз ойлап тізбесін әзірлейміз бұңынды. міне сіз ө, телевидение құлықшылары көбісінше ә, радиода телевидениеде істеген адамдар сіз ру оқыршыс деп бірінші ертегіді ә, ә, атақлы орыс ә, шайыры александр пушкиннің ә, балық ақында ертегісін кчр ә, ә, маданиятының ә, сыйлық қылушысы маметекей журналдың бас редакторының орынбасары рима утемисова көшірген соны ноғай тілінде ә, текстті біз бердік ә, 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 қарашай телерадио компаниясының ноғай бөлігінің хабаршысы хусин абазовқа хусин қардашымыз қалемдасымыз сау осын оны бір ару оқыған сол бір ару бұрынғы ноғай аңларды салып ару ярастырған енді ол ең бірінші проекті яшауандыр меміратымыз бар Недесе бұңынды бүгін нде балалар, бауларында балаларға тілді сүйдірмеге мамете журналынан журналынан мғайдасы газетамыздан басқа баспа амалдары жоқ көп. Сүйткен заманда мен ойымша міне мына құлық өзінің пайдасын тидірды деп қалқымызға. халқымызға алдыдағы келеектегі енді де бір 5 елді сол құлықты белсенлікте жоғары үстіндікте бардырсақ біз тіліміз сақтармыз деп балалар бауларынан басласақ, шиіт алынан алып балаларға өз тілдерін сүйдіріп аллаға шүкір халқымыздың саны да өсер деп білемін балаларымыз өз тілдерін білер деп білеміно шынсында бек үкен құлық, бек игі үміт ем сол үміт сол асауға ендіріліп біздің балаларға сол тағы да со сол біздің ярасықлы тілді естірме, олар белгі о ертегілерді яшауға ендірме бір заттар салып кішкене спектакльдер нелер салмады амал берілер оларға ем міне сосы икон құлық басалды, да әлбетте бек икон күш салма керек ол бір әдемнің құлығы туыл енді ө, са қайда ярдам керекті сос құлықты сол соңына оны яңларда, ғғын, ә, ә, сіз тура айттыңыз былайда ә, ноғай үкіметтік драма театрының басшысы белгілі ноғай жазушы валерий казаковпен ә, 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 біз айқасқан заманда бірек екі күн артта Ө, ол айтты сіз ә, сол нұғай ертегілерді басыланыңыз ол игі деді біз де оларды нұғай театрының сақнасында салып актерларға ойнатарымыз деді балаларға деп міне дагестан республикасының нұғай районында ә, нұғай театрының басшысы Солтан жумакаев сау болсын сөйтіп ә, нұғай ертегілерін балалар ертегілерін салып басландар н балар банда көрсет басыландар мен қуанамын мен әр заманда жаңалықты тұраман тұрамын м жаңалық болса мен өзім яшауға сол жаңалықты эндірмен шалысамын мұрадым бар ашейі міне сізбен бірге бәріңізде сау болыңыз міне ноғай телевидениесі болсын ноғай газетамыздың басшысы алтынай атуова қайдам қасымызда болымлы қайратлы жігіт жастарымыз бар аллаға шүкір олар сау болсындар әр заманда мені демеулеп тұрас, ені сөйтіп менің көңілім көтеріледі м әр заманда сізбен айқасқаннан соң менің көңілім көтеріліп мен тағы да яңы, көп жаңалықтарды ашау өндірме дәурендіремін Енді ашы қай заман сосы затты сосы кітапты пластинканы қолма ала өақпыз бірінші түрлі түсті кітапты ортасында аудио кітаппен бірге дискпен бірге біз 42 айын ұзында шығарма үмітленеміз. экленж бұлтырдың 42 айында дагестан республикасында үкен еін Саулай керу кавказ регионларында балалар үшін тілді сақлауға қаратылған қаратылып шығатын журналар болсын телевидение интернет радио болсын вот бәрі балалар баспа амалларын бас редакторлары иылған еді онда де шақыру келген еді бізден бізден өкінішке басқалар бар алмадыр төгіректе қоңысылар қардашларымыз онда мен бардым м сонда түзілді үш күнін бойында, үй күн бойында кндм онда түзілді тамамн ә, балалар баспа амалларының керу кавказ ассоциациясы ем ә, тоқтастырушылардың бірі сетіп бізім журналды маметекейді кіргізділер онда мен ол затқа бек өктемсідім ем ә, со күннен алып мен ойландым маметекей журналымызды тағы да яңы тыныспан халыққа оқ етпе балаларға бөтінді оқ етпе енді айтайық болатаным міне бүгінгі күнде сол т қосымша аудио кітап болсын түрлі түслі кітап болсын оны келекте біз проект етіп онда яқылама сүйеміз егер аллах бұйыртса бірнеше елден сол ассоциацияды бізім редакциямыз башыла отырса бізге аллах айтса бөтендей еңіл болар деп білемін нұғай балаларына ол кітаптардан да басқа енте көп қызықты заттар шығарма сау болсын бек ярасықлы ой игіді алдыда затты ойланған жол ем со олда да са, күш бек көп күш сағынамыз Бағалы қараушылар бүгін біздің студияда қонақты. белгілі ноғай журналист язушы, россия Язушылар союзының ағзасы асан Найманық болды жақсылықтан қалңыз